Сәлем, достар. Сәлем, сәлем, достар. Бүгін бізде челлендж. Ой. Иә, бүгін бізде сондай бір челлендж видео түсірейін деп жатырмыз. Алиханның атымен тамақтанатын боламыз. Иә, Алихан? Иә. Аянаның атымен тамақтанғанбыз. Енді Алихан, ойбай. Алихан деппін, Аянаның атымен тамақтанған едік, иә, ондай видеомыз бар. Иә, ондай видеомыз болды. Енді Алихан. Алиханның атымен тамақтанатын боламыз. Алихан, Алихан, не аласың? Х-ға қазір не табады екенбіз, ойланыңдар енді қазір. Барғанды көреміз. Иә. Ал, осылай Максимолға келдік. Осындай шақыру билеттерін таратып жүр екен. Не дейді, Шапита деген цирк келе жатыр дейді. Парад звезд дейді. Бәрімізге бір-бірден ұстатып қойды. Кеттік, Аяна. Ал, Смолға да келдік. Жүр, жүр, мына жақтан кіреміз. Аяна, алсайшы бірне. Аты қалай еді? Корзина алсайшы дегенім. Ал, ұста, Алихан, ұста. Анандай сүйрететін жоқ па? Жүр, кеттік, ал. Бірінші әріпіміз қандай біздің? А, аға іздейміз, жүріңдер, ал. Мына кісіні қара, өзінен дәу. Так, бірінші затты алдық. Аяна, оны енді сразу аласың да, ана жерде өлшейсің. Бұның номері қандай екенін де көрген жоқ қой. Қанша? 89. Аяна, 89-ды басасың. Шықты ма? Баяй. Так, аға алдық. Енді лыға не аласың? Аяна, меніңше бар ғой, осы жерден Л әрпін табатын сияқтысың. Намек тебе. Анау тұрған. Иә. Қандай санын көріп ал енді тоже. Жоқ. Анау жаңағы кассадан ұру үшін бірінші мынау санды қарайсың міне. 54. Енді барасың да ана жерден. Ұрып кел, 54. 54. Бар. Болды ма? Шықты ма? Алихан, мынаны қоя сал, ол біздікі емес. Ай, жүр. И әрпіне. Жүріңдер енді, қарайық, іздейік. Ананы көтеретін шығарсың, Аяна. Ауыр анаған. О! Жаным! Жүріңдер, иға не алуға болады енді? И, и. А? Ал, тәттінің әрі. И. И, ириска конфет болмаса? Йогурт па әлде? Рахмет. Ой, біздің ағайымыз қайда? Ой, come on, come on, come on. Come on, baby. Ал, йогурттардың әлеміне келдік тағы да. Ал, қандайын таңдайсыңдар? Не нәрсе вкуспен? О! Клубничный ма? Клубника. Қосылады екен. Екеуін ал, екеуіңе. Опа. И Алиха. Х-ға не аласыңдар? Жоқ. Мам, вата. Вата. Фанта болмайды ғой. Х. Ал Х-ға Аяна тауып алды. Кім? Давай. Давай. Жақсы. Алиха. А. Жүр, Аяна, мына жаққа қарай. Тәттілердің ортасында жүре бермей. Біз қазір екеуіне тәтті жеуге запрет қойғанбыз. Но все равно бір-екі тәтті алды. А, молочный изделиядан ізде аны. Аяна. А, қандай? Айран. Айран, иә. И полезно, и вкусно, иә. Ақыры сол айранға тоқталдық, алып жүр. Енді қандай әріп қалды? Не? Ныға не алайық? Тәтті емес только. Как раз бізде үйде газ жоқ. Нан? Нан. Реакциясын көрдіңіздер ма, қандай екенін? Бұлар әбден тәттіге үйренгендер ғой. Алихан, жүр. Кеттік, жүр. Алихан. Жейсің әні, кәмпитіңді жейсіңдер, иә? Жүріңдер ал. Осылай келе жатырық. Нан дегеннің өзінен Аянаның реакциясын көрдіңіздер ғой, иә? Аяна. Кәні. Жоқ, жоқ, онда емес ол. Кәдімгі обычный нан алайық. Иә, күнделікті жейтін нан. Мына жерде тұр. Достар, міне, бұл жерде нанның бағалары. Мына жерде қараңыздар, мінекей, Смолдың осындай кесілген наны 229 теңге. Тағы қандай нан бар мына жерде? 120 теңгеден де бар екен. Достар, осыған тоқталған сияқтымыз. Қараңыздар, Смолдың отрубной наны 179 теңге екен. Еще свежий, жұп жұмсақ болып тұр. Осыны аламыз, сонымен Алихан деген атпен тамақтанатын боламыз. Иә. Ал кеттік енді кассаға. Осылай покупка жасап шықтық. Мінекей, вот у тебя все сладкое. Біз қазір тәттілерді көп жеп жүрген жоқпыз. Чипсы, кириешки дегендердің барлығын тоқтаттық. Иә. Енді бүгін видео түсіреміз деп осылай шығып отырмыз. Біздің видеомыз сіздерге ұнайды деген ойдамыз. Қазір үйге барып енді осы немен тамақтанатын боласыңдар. Біз осы площадкалардан шықпаймыз ғой. Екеуі мінекей площадкаға келді. Слишком детский площадка ғой енді. Аяна Алиханды тербеп. Алихан не хочет. Осылай качеляда качать етіп отыр ғой. Мына жақта да қыздар бар, соны тосып отыр ғой. Ақыры дождалась. Ма, мына жақтарды вообще өзгертіп қойыпты. Біз көп болды бұл жақтарға келмегелі. Батуттар ашып қойыпты, лопни шарики дейді. Мына жақта лабиринт ашып қойыпты. Лабиринт. Көріне ма? Иә. Мам. Жақсы қылдырып қойыпты. Міне. Сау бол. Мам. Ал, достар, осымен үйге келіп, алған заттарын қазір ішіп отыр. Міне, Иә. осы йогурт, екі йогурт. Ал, айрандарыңды ішіп алыңдар отырып. А, ханклиларыңды ашыңдар. Ашып берші, Аяна. Ашып берші Алиханға. Мам, может, саған еще йогурт керек? Йогурт Бөліп, бөліп, бөліп жеңдер. Бөліп жеңдер, ал. Ал, достар, осымен біз видеомызды аяқтаймыз. Біздің арнамызға жазылып, Лайк басыңдар. Ал енді сау болыңыздар. Подписка жасап, лайк басып кетіңіздер. Осы видео сіздерге ұнаса, комментарияларыңызға жаза кетіңіздер, иә. Тағы кімнің атымен тамақтанайық, қандай видеолар түсірейік, қандай видеоларды бізден тосып жүргендеріңізді комментарияға жаза кетіңіздер, достар. Жақсы, сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Қасық. Сау болыңыздар де. Бабам. Алиханда уақыт жоқ. Мам.